сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермен, елдегі жағдайға байланысты тікелей эфирде арнайы шығарылым. Атырау облысында жағдай әлде тұрақталған жоқ. Құлсарыдан қауіпсіз жерлерге 28 мың адам көшірілді. Оның 6 мыңнан астамы бала. Қазір бөгет салу жұмыстары қарқын алған. Оған 46 мың қап төселіп, 174 мың тонна инертті материал төгілді. Сондай-ақ жем өзенінің бойында орналасқан жасанды бөгеттерді жару арқылы судың арнасын бұру жоспарланған. 3 мыңға жуық тұрғын үй мен инфрақұрылым су астында қалды. Атырау облыс әкімінің орынбасары жауапты мамандармен бірге жүріп жатқан жұмыстарға аэровизуалды текстеру жүргізді. Эвакуациялық жұмыстар жалғасып жатыр. Бізде де қазіргі таңда Құлсары қаласындағы суды азайту мақсатында көптеген шаралар жасалып жатыр. Соның бірі, мынау өздеріңіз білетіндей, жем өзенінің сағаларын қазір ашып жатырмыз. Кезінде мын жақтағы көптеген жеке шаруашылықтар, сондай адамдар өздерінің суды сақтап қалу мақсатында көптеген кедергілер жасаған. Қазіргі таңда осы Құлсарда жиналған судың кетуіне кедергі келтірді. Соған байланысты қазіргі таңда мына арналарды ашу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Құлсарыдан Маңғыстаудың Бейнеу ауданына эвакуацияланған тұрғындар көбейді. Қазір олардың саны 17 мыңнан асып кетті. Ақтау қаласындағы жатақханаларға да адамдар қоныстана бастады. Тілшіміз тарқатып айтады. Жылой ауданнан эвакуацияланған тұрғындар Маңғыстаудың Бейнеу ауданына қарасты Боранқұл, Сарға және Есет ауылдарына қоныстануда. Ауданда қазір 30 пункт жұмыс істеп тұр. Құлсарыдан халық күні-түні ағылып жатыр. Тұтас отбасымен жеткендер де бар. Мен өзім түнгі 3-те келдім. Тегін алып келіп, осы жерге орналастырып, барлық жағдайымызды жасап жатыр. Тамағымыз, шай суымыз, төсек орнымыз барлығы жабдықталған. Осы біз тұрғындарды қиын жағдайда осындай қолдау көрсеткен барлық қолдаушыларға үлкен алғысымызды білдіреміз. Көзімнің алдында тұрып суға толып кеттім. Мен тіпті көлеме қалдым, не көріп қалған. Жарты сағаттың ішінде бас қалып дейді. Бейнеттің бір қайыры болады дейді ол. Үйімізді енді оңалып бір қайтадан кеуіп, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болғай. Бейнеуге азық-түлік, тұрмыстық заттар тиелген гуманитарлық көмек те жеткізіліп жатыр. Қазіргі таңда Боранқұл, Бейнеу, Шетпе ауылдарымен қоса Мұнайлы ауданы сондай-ақ Ақтау қаласында арнайы эвакуациялық пункттер ұйымдастырылды. Ақтаудың 17-ші шағын ауданында орналасқан жатақханада эвакуациялық орталыққа айналған. Оған қажетті жағдайлар осы келген азаматтарға жағдай жасалып жатыр. Қазір мен арнайы осы 500 орындық жатақханаға келіп, келушілердің жағдайымен таныстым. Біз елмен біргеміз, баршамыз осы үлкен қиындықтан, үлкен сынақтан бірге өтеміз. Сыншақта ең бастысы елдің ауыз бірлігі мен іргенің бекемдігі. Жұдырықтай жұмылған маңғыстаулықтар ауыртпалықты бірге көтеріп, қиындықты да бірге еңсереміз дейді. Белсенді азаматтар, демеушілер мен кәсіпкерлер қолдан келгеннің бәрін жасаймыз деп отыр. Жазира Әбіл, Мұқаш Нұрболатұлы, Жібек жолы, Маңғыстау облысынан. Сөз Қазақстан облысындағы Сергеев су қоймасына өз көлемінен 2 есе көп су жиналды. Ондағы толқын биіктігі 335 сантиметрге жетіп отыр. Ал қоймадағы судың деңгейі 1135 сантиметр. Сондықтан облыс аумағындағы өзен көлдердің деңгейі де көтеріле бастады. Есіл өзені мен оның сағаларындағы су басу қаупі бар аймақта 30-ға тарта елді мекен орналасқан. Қазір жағдай бақылауда. Елді мекендерде бөгеттер салынып, жұрт қауіпсіз аймаққа көшіріліп жатыр. Өзге аймақтарда да қауіпсіздік шаралары бір сәтке де толастамай жүргізіліп жатыр. Президент тапсырмасы бойынша премьер-министр орынбасарлары аймақтарға аттанып жағдайды бақылауда ұстап отыр. Олар бірқатар жиын өткізіп тұрғындармен де кездесіп үлгерді. Өңірлердегі ахуал жөнінде әріптесім нысаналы ағалы айтып берсін. Ақмоланың Есіл, Шым, Жабай және Қарағанды өңірінің Сабырқожа өзенінің және Қостанай облысы Қарасу және Аят арналарында мұзды ұсақтау бойынша жарылыс жұмыстары жүргізілді. Нәтижесінде 15 мұз кептеліс жойылды. Шығыс Қазақстанда жалпы саны 2300-ге жуық адам мен 1000-нан аса техника жасақталып, азаматтық қорғау қызметі құрылды. Әрқайсысы 17 мың орынға шақталған 153 оқшаулау пункті анықталды. Ал Павлодар облысында Шарбақты ауданы Красиловка ауылында 100 мыңнан аса текше метр еріген суды айдау жұмыстары жүргізілді. Ұзындығы 800 метр ор қазылды. 250 тоннаға жуық инертті материал дайындалып, 1000-нан аса құм толтырылған қап дайындалды. Ақмоланың Целиноград ауданында су тасқынына қарсы қарқынды жұмыс жүріп жатыр.
по обвалованию. Если мен Нұра бойындағы елді мекендерді судан қорғау үшін топырағы үй бүгіт жасап жатырмыз. Атап айтқанда Қабанбай Батыр, Қызылжар, Нұра, Рахымжан, Қошқарбаев, Оразақ, Бірлік және Таукескен ауылдарында жұмыс жүргізіліп жатыр. Талапкер ауылында да нығайту жұмыстары қарқында. Қостанай облысында Тобыл өзенінің деңгейі жоғарылған байқалды. Сарапшылардың болжамы бойынша түнде 825 сантиметрге дейін көтерілген, яғни нормадан 600 сантиметр асады. Мамандар осыдан соң су деңгейі қалпына келетінін айтып, тұрғындарды үрейленбеуге шақырды. Нысаналы Ығыл, Асхат Омаров, Жібек жолы. Премьер-министрдің орынбасары Нұрлан Байбазаров батыс Қазақстандағы су тасқынына қатысты жедел кеңес өткізді. Жалпы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес вице-премьерлер апат болған аймақтарға бөлініп жағдайды бақылауда ұстайды. Батыс Қазақстан облысында 5 аудан мен Орал қаласында бірнеше тұрғыны және саяжайларды су басты. 7000-ға жуық адам қауіпсіз жерге көшірілді. Балалар сабақты онлайн оқып жатыр, бірақ қауіп әлі де сейілген жоқ. Өңір әкімі халыққа дю жасап, су тасқынның екінші кезеңі басталғанын ескертті. Ресейдің Орск қаласында дамбы бұзылып, елді мекендер мен тұрғын үйлер зардап шекті. Бұл батыс Қазақстан облысына да қатер төндіруі мүмкін, деді Нариман Төреғалиев. Өйткені Орынбордың Ерекла су қоймасынан секундына 2200 текше метрге жоқ су жіберіліп жатыр. Яғни жақын арада Жайық өзені арқылы өтіп, Каспиге бет алады деген сөз. Осыған байланысты бірінші, екінші, үшінші саяжай тұрғындары қала әкімдігі бекіткен эвакуациялық пункттерге немесе өздері қалаған қауіпсіз жерлерге көшуі тиіс. Жалпы Ресейдегі жағдайда мәз емес. Жергілікті ақпарат құралдары Орск қаласында тағы бір бөгеттің бұзылғанын хабарлады. Некел қаласында тұрғындар жылдам эвакуацияланып жатыр. Олар уақытша пункттерге немесе туыстарының үйіне орналасады. Орскідегі алғашқы бөгет 5 сәуірде бұзылған еді. Ресми мәлімет бойынша Орынбор аймағында су тасқыны нәтижесінде 25 қала мен елді мекенде 4500-ға жуық үй су астында қалған. Жалпы Ресейдің 40-қа жуық аймағын тасқын су басқаны хабарланған. Ресия Қазақстанмен шекаралас Алтай, Самар облыстарында қауіп күшейді. Су тасқынынан келтірілген залалды бағалау жөндегі комиссия ақтөбеліктерден өтінім қабылдай бастады. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша премьер-министрінің орынбасары Серік Жұманғарин Ақтөбе облысына барған еді. Ол жергілікті тұрғындармен болған кездесуде материалдық шығын өтелетініне сенді. Ақтөбе облысының әкімі Асхат Шахаров өңірде арнайы комиссия құрылған. Оның мүшелері зардап шеккен тұрғындардың тиісті өтініштерін қарап жатқанын айтты. Облыста 700-ге жоқ саяжай үйі су астында қалып отыр. Қарағанды облысында апаттың алдын алу жұмыстары тоқтаған жоқ. Шет ауданында қарғын су қауіп төндірген ауылдардан 300 адам қауіпсіз жерге көшірілген. Өңірде құлаған, бүлінген баспаналарды қалыпқа келтіру жұмыстары да басталып кетті. Тұпан судан зардап шеккен халыққа өтемақы төленеді. Оларға көмек көрсету жалғасып жатыр. Обследование, оценка жұмыстары полностью аяқталып жатыр. Енді бүгін ертең бізге жаңа обследованиенің жаңа оценканың қорытындысын береді. Сол бойынша уже келесі аптадан бастап біз выплатасын жаңағы жұмыстарын жүргізе бастаймыз. Бұған қосымша қазір әр залал шеккен отбасына материалдық көмек ретінде де қаражат қарастырылып, келесі аптадан оларға төлене бастайды. Су астында қалған үйлердің санын анықтап, қанша шығын келген мамандар есептеп жатыр. Және одан бөлек мал шығыны да анықталуда. Жауаптылар халыққа шығының бәрі өтеледі деп уәде берді. Қазір аймақта сақтық шаралары жалғасып жатыр. Елмекендер маңайына 45 мың дана қапшық төселген. Кәсіпкерлер мен еріктілер шет ауданының халқына қолдан келген көмекті аямауда. Кем кешек азық-түлікпен қамтамасыз ету жұмыстары да жүргізіліп жатыр. Айналып өтетін жолға қазір тас төгіп, жол сап келеді. Енді халыққа кешеден бері үйдің оценкасын бәрін жасап көмектесіп жатыр. Енді бұл енді табиғи апат қой, бұл ешкімге өкпелеуге де болмайды. Енді бәрін жасап жатыр, көп қолдан келген көмектің бәрін береміз деп жатыр. Енді
Елімізде су тасқынына байланысты 6 облыста көлік қозғалысына шектеу қойылды. Бұл туралы Қазавтожол баспасөз қызмет хабарлады. Атап айтқанда Ақмола, Атырау, солтүстік Қазақстан, Павлодар, Қостанай облыстарында 7 жол жүру учаскесіне 4 шақырымнан астам жолда су басып қалған. Бұл республикалық маңызы бар 11 автомобиль жолы. Қазіргі таңда құтқару және су сору жұмыстарына 400-ге жуық техника мен 820-дан астам адам жұмылдырылған. Бас прокуратура су тасқынына байланысты Алматы, Атырау, Ақтөбе облыстарында 4 тергеу жұмысын бастады. Прокуратура органдары елді мекендерді су басу, жолдардың, көпірлердің, гидротехникалық және басқа да объектілердің қирау себептерін белгілейді. Атап айтқанда, бюджет қаражатының мақсатты жұмсалуы, су тасқынының алдын алу жөніндегі жоспарлардың уақытылы орындалуы және толықтығы зерттелуде. Қорытынды бойынша әрбір уәкілетті органның қызметіне тиісті құқықтық баға беріледі. Сондай-ақ бас прокуратура ел тұрғындарын тек ресми ақпарат көздеріне сенуге, жалған ақпарат таратпауға шақырады. Бүгін еліміздегі ауа-райы тұрақсыз болады. Қазгидрометтің хабарлауынша республика бойынша тұман түсіп, жел күшейеді. Елдің оңтүстігі мен оңтүстік-шығысында нөсер жауын жауат, найзағай ойнайды. Тек солтүстік өңірлерде ауа-райы жауын-шашынсыз болады. Сәуір айының 7-сі мен 12-сі аралығында Павлодар, Абай, Шығыс Қазақстан, Батыс Қазақстан, Ақтөбе облыстарында қар аралас жаңбыр жауады. Солтүстік, солтүстік, батыс, шығыс және орталық Қазақстанда ауа температурасы минус 6 градусқа дейін төмендейді. Ал еліміздің батыс өңірінде сынап бағанасы 10-15 градусқа дейін жылынады. Таулы аймақтарда түнде 2 градус аяз, 3 градус жылы. Күндіз 5-10-нан 7-17 градусқа дейін ауытқиды. Гидрологиялық және метеорологиялық жағдайлар күрт өзгерген жағдайда Қазгидромет су тасқыны қаупі туралы дауылды ескертулерді алдын ала хабардар ететін болады. Елдегі жағдайға байланысты біз күні бойы ақпарат таратамыз. Енді 14:00-де, 18:00-де және кешкі сағат 8:00-де жаңалық күтіңіздер.